Kattırak aytıp bırak, kattırak. Bütün etkenler. Hürmetli azamattar, azamattar, azamattar. Şimdi bu kalgarasında jürgö jaña, kelçikler sırgı satılat, satılıp jatır degen sıyaktı. Osı egemenchikke beruu normasy 2003 жылы жер кодексе кабылданганнан кийин бар. Ол да айтылат бул кезде Казакстан Республикасынын азаматтарына egemenchikte жер участкасы боло алат дейт. Четелдиктерге 10 жылга калга берилет дейт. 13 жыл болду го, четелдик басып алса кайда? Энди айтылып атат. Осыган сәйкес былтыр 2 ноябрда осы кодекске изменение болду, өзгөртүүлөр енгизилди. Соган сәйкес жерди аукцион аркылуу сатылат деп тек гана Казакстан азаматтарына аукцион аркылуу сатуу нормасы енгизилди. Четелдиктерге 10 жылдан, мына 10 жылдан болгон 25 жылга дейин узартты. Бул да эмне? Эч кандай четелдиктерге жер сатылмайды. Сатылмайды жер. Жергілікті қазақстандықпен бірге ауыл шаруашылық жерлерінде жобаларды жүзеге асыруға болады деген. 13 жыл өтті, ешқандай шетелдік инвестор келген жоқ. Келмейтін себебін айтайын. Ауыл шаруашылық жерлерін өңдеу үшін, оған ақша салып технологиясын әкелу үшін бір 10 жыл жетпейді. 13 жыл, 15 жылға дейін уақыт керек. Сондықтан ол тілдердің жалпы біздің жергілікті қазақстандық бизнесмендер шаруагерлердің айтқан ұсыныстары, ол келген технология, ол келген ауыл шаруашылық жобасы, проекті жұмыс жасап кету үшін 15 жылдан кейін өзінің жаңағы пайдасын береді. Ар жағында ол өзінің салған ақшасын, проектіге салған ақшасын, пайдасын алу керек. Солай емес пе? Сондықтан 10 жыл тағы да сұрауды ұсыныс жасады. Соған байланысты енгізілген өзгеріс. Осы жол арқылы ондай практика дінде, ондай практика барлық елдерде қолданып жатқан практика. Сондықтан осы жол арқылы жергілікті қазақстандықтар біріккен жобаларға кіріп, бұл міндетті түрде қытайлық емес. Ол жерде сүйлесеңдер дұрыстап жауап береді. Сондықтан бірлесіп ауыл шаруашылығын дамытуға атсалысуға шақырамын сіздерді. Ол беріліп отырған мүмкіндік бізге. Сонда, сонда, қайсыдан жауап беріп, шетелдіктерге, шетелдіктерге, шетелдіктерге жер сатылмайды, сатылмайды, берілмейді жоқ. Бөліп, келіп, өздеріңде көкейте сұрақтарын қоймасындар. жердегі өкілетті лауазым иесімін ғой, Атырау қаласының әкімімін, солай ма? Сондықтан мен жауапкершілігіме аламын, осы бүгінгі айтылған пікірлеріңізді жоғары
қаласына алып. Облыс әкімі.